Так, осы соңғысын аламыз, все, болды. Уф, так, мыналарды алайық та бәрін. Так, қоя тұрайық, все. 11 дуб және темный дуб дейді ғой, үшеуін ғана тауыппын. Так, орманнан деген қанша, достар, бір күндей болдым. Бірақ мына жақта деген топорым жоғалтып алып, әрең тауып алдым. Йоу, барлықтарыңа сәлем, достар, сіздермен бүгін мен, Флекси, қалайсыңдар? Так, достар, мен өз ауылыма оралып келе жатырмын, я, я. Наконец-то мен деген, достар, кәдімгідей шаршап кеттім. Орман дейтін аңдар аулап. Короче, мынау не бәле тағы да? Так, қызыл шерстпен не істеп қойғансыңдар? Ей, жительдер, жартастыңдар ма? Не мынау? Не істеп тастағансыңдар, яқ не бүлдіріп жатсыңдар? Е, Флекси, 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 сені өзіңе давай тығылатын жер тап. Әйтпесе деген біздің ауылға деген метеорит құлайды деп жатыр, ё-моё. Давай тығыл тез, бізде уақыт жоқ. Так, метеорит несі? Так, мен, достар, үйге барып заттарымды қойып кетейін, иә, кеше бар. Не істеп тұр мына жительдердің балдары? Так, ё-моё. Так, метеорит құлайды дей ма? Так, так, жаңалықтан көрейік, так. Жоқ, достар, біздің ауылға шынымен де метеорит құлайды екен. Так, енді мен не істеймін? Ё-моё. Так, достар, мен ана бүкіл заттарымды алайын онда. Кеттім мен. Жаңа ана жақта жаңа үй соқты дей ма? Кеттім, сол жаққа барып тұрмасам дай. Так, достар, мен дейтін мына жительдерден де сұрап көрейін қазір. Ей, житель, тоқта, тоқта, тоқта. Ей, житель, ей, ауылға метеорит құлайды дей ма, не деп жатыр? Е, Флекси, иә, сол бәрі шын. Біз деген өзімізге тағы да бункер істеп жатырмық, давай, давай. Сен де өзіңе қорғанып ал. Так, шығып тұр. Мен деген, достар, өздерінің қатарларына қоспайды, үнемі бөлектетіп жүреді. Так, достар, мен не істеймін, мен не істеймін, мен, так. Мен, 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 мен өйстіп аламыз, так. Деревянский топор дейтінді аламыз да. Все, все, и бүйтеміз. Слай. Слай. И, достар, соңғысына қоямыз да. Осылайынан. Ойбай, не қосылып кетті? Так, сет 007 дейміз. Все. Бәрін, достар, өйстіп жасап шығатын боламыз. Бедрок енді, достар, Майнкрафттағы ең мықты блок болғандықтан, ол енді метеорит оны сындыра алмайды деген ойдамын. Так. Так, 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 так. Мен не істеймін, мен не істеймін? Все, айтпақшы деді. Осылай да істейміз да. И терезе қойып қоятын боламыз. Так, давай, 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 давай. Достар, бізде деген аз-ақ уақыт. Бұны бірақ қай кезде метеорит құлайтынын ешкім де білмейді, достар. Так, әйтеуір үй соғып жатқан кезімде жаңа үстіме түсіп, астында метеориттің астынан епелеп өліп қалмайық, арам өліп кетпейік құрсын. Так, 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 метеорит, метеорит дейтін не ол өзі, метеорит дейтін? Не ол? Метеорит дейтін? Дегенде, короче, метеорит дейтін анау емес пе, бір жерге құлай ма бір зат? Так, мына соңғы жағын қалды. Давай стеклоның, стеклосы несі? Қазақша айтайық, терезе деп. Достар, сосын давайте арнаға жазылып отырайық. Сендерге, достар, қандай видеолар ұнайды, комментке жазып кетеміз. Давайте, достар, барлықтарыңыз комментке жазып кетейік, қандай видео түсірейін, кімдермен түсірейін, иә, қандай тематик, қандай темада ұнайды деген сияқты, достар. Сосын давайте осы көріп отқан әр адам, давайте, достар, видеоны до конца, соңына дейін көрейік. Соңына дейін көрдің ба, сен красавчиксің, болды, иә, біліп тұр ғой, болды, бауырым, красавчиксің ғой сен, видеоның соңына дейін көрсең. Все, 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 достар, давайте. Сосын, достар, өтініш, тіркеліп, сосын видеоның соңына дейін көрейікші. Мә, достар, каналымды қайтып актив құлап жатыр, достар. Алдында жаймен жаймен көтеріліп келе жатыр еді, енді қайтып актив құлап жатыр. Е, өкінішті жаман, прям обидно ғой, обидно. Так, мынаны бүйтеміз да и өйстеміз да. Все, болды, достар, біздің бункеріміз дайын. И біз мынаны, мына түбін бүйтеміз да, сет, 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 сет 5 дейміз. Все, енді біз не істейміз? Енді біз не істейміз, мен қаяқтан білемін десең. Так, мына жерге біз холодильник емес, холодильнигіңді қоя тұр, бауырым. Так, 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 біз енді біз мына жерге не қоямыз? Дәу бір телевизор қоямыз, короче. Конечно, телевизорсыз не болады ол? Так, достар, мына жерге мен, так, телевизор қарауға келіп отырсам, мына жерде телевизор тұрады, иә? Сыя ма? Ой, сыймайды ғой мынау. Так, онда осылай тұрады. И мына жерге мен не істеймін? Мына жерге мен не істеймін? Так, мынандай бір осындай цветтен аламыз да, осылайынан қоямыз. Жоқ, жарға тағып қояйық. Достар, міне, осылай, короче, телевизор шықты. Білмеймін, маған, сендерге қалай, достар? Маған вроде нормально, иә. Так, мына жақты бүйтіп, бүйтіп артын жауып тастаймыз. Все, болды. И бұл, короче, иә, сондай бір телевизор көретін ба, бір, в общем, бірдеме, иә. Білмеймін, неге соққанымды білмеймін мынаған. Адам метеориттен құтыла алмай жатса, телевизор көре ма? Так, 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 осы жерде өйстеміз. Все, все, все. И осылай кіреміз да, көреміз, короче. И мына жерге біз не істейміз? Мына жерге, әрине, біз туалет жасаймыз. Ха-ха, туалет, туалет, туалетті қалай істейміз біз? Так, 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 мына жақтан аламыз да, бумага, осындай, короче, осындай, осындай аламыз. И бұл жерді біз қайтеміз? Өйстеміз. Ха-ха, әдемі десең. Кешіріңіздер. Все, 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 әдемі шығып кетті. Так, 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 осылай, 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 осылай. Қалай кіреміз енді туалетке біз дейтін? Мәдениет сөйлейік, достар, мәдениет сөйлейміз. Так, осылайынан болса, ё-моё, умывальникті мына жаққа дейін әкеліп тастадым ба, не? Ей, мынау умывальник емес қой, мынау басқа зат қой мынау. Так, негізі басқа болатын еді ғой. А, міне, кранмен екен ғой, иә, дұрыс. Ой, ё-моё. Так, өйстіп қойып қоямыз. Ей, и все, болды. Мындайды аламыз да, раковинаны қоямыз. Все, достар, біздің де мына бөлмеміз дайын болды. Есік қоймаймыз оларға, иә. Так, енді біз не істейміз? Енді біз мына жерге жататын орын жасаймыз өзімізге. Так, оранжевый бір кроватьты аламыз да, қоямыз. И так, мына жақта, так, өзімізге дейтін енді біз тумбочкамызды аламыз да, осылай. И мына жерге ноутбукты қоямыз. Все, достар, бізде, достар, үй дайын деуге де болады, иә. Так, өйстіп шамалы тамақ алып алайық. Креатив бар кезде пайдалану, әйтпесе деген жаман болады. А, айтпақшы, достар, иә, ұмытып кеттім, ұмытып бара жатырмын. Мынандайларды да қойып шығайық, иә. Ұмытып бара жатырмын ғой, ё-моё, көрмегенде ұмытып кетеді екенмін. Так, мынаның бәрі дейтін кәдімгідей әдемі продукты ғой. Не дегенмен, енді метеорит келе жатыр ғой мына жерге. И, достар, біз енді шығатын жер істеп қоятын боламыз. Так, тез тез шығатын жер істейміз. Так, достар, бір че-то бір, ей, не мынау? Так, достар, ей, жительдер, қараңдар, аналарды, метеорит құлап келе жатыр ауылға. Жоқ, қаш, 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 қаш! Так, достар, қашамыз, қаш. Так, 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 тез броня жақта, броня киіп аламыз. Так, броня, броня, броня. Так, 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 мынау дейтін метеорит құлап келе жатқан несі? Е, мынау дейтін кәдімгі шын метеорит қой, достар. Аспанға кетіп қаламыз, ұшып кетеміз, давайте. Так, мынау метеорит па шынымен? Ей, ей, үйіміздің бұғачын шығарды ғой мынау. Так, так, достар, е, е, тағы келе жатқан. Так, так, қашамыз, қашамыз былай. Ё-моё, кәдімгідей FPS бәрін түсіріп жіберді ғой мынау. Так, мына метеорит, достар, қашу керек. Мына жаққа дейін, достар, өртеніп бара жатыр мына ауылымыз дейтін. Так, енді не істейміз, енді не істейміз? Так, 40 FPS болып тұр ғой че-то. Давай, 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 ей! Ох, ё-моё, достар, все, бітті ау деймін. Мен, достар, үйім дейтін метеориттен аман қалмады, иә. Тек мынандай сырттары ғана аман қалды. Телевизорым аман қалыпты, ё-моё. Так, телевизор и ең басты туалет аман қалды десең. Так, все, достар, туалетке отырамыз, ё-моё. Все, достар, менің үйім, достар, метеоритқа қарсы тұра алмады, иә. Сендерге, достар, видео ұнады ма, қалай? Видео ұнаса, барынша лайк басып кетеміз. Сендермен болғанмен Флекси. Ал ендеше, давайте.